өзін отан сүйетін азамат үшін оның елінің тәуелсіздігі үлкен маңызды рөл ойнайды. Сол себептен мен үшін де ол үлкен мақтаныш. Жалпы тәуелсіздік алған жылдары мен өте кішкентай болдым. Дегенмен сол жылдардағы барша халықтың қандай қиын шақтарын бастан өткізген әлі есімде, бала болсам да оны сезетінбіз, көретінбіз көзімізбен. Сол себептен тәуелсіздігіміз ары қарай жалғаса берсін, ешқашан бейбітшілік өмір ешқашан басымыздан кетпесін. Қазақстанымыздың әрбір азаматы қазақпын деп санаған және де қазақстандық азаматпын деп санаған басқа ұлттың адамдары да барлығымыз бейбітшілік өмірде ашық аспан астында өмір сүре берейік деп тілек айтқым келеді. Біз негізі бақытты халықпыз. Өйткені қазір барлық мүмкіндік жасалған мемлекет тарапынан. Әрине кем тұстары да бар, дегенмен артық тұстары өте көп. Оны қолмен санап та айтсаң да болады. Жалпы осындай бейбітшілік заманда өмір сүріп, тәуелсіз елде өмір сүріп, қазіргі көптеген жетістікке қол жеткізіп жатқанымызға, жақсы жаңалықтар ашып жатқанымызға, басқа мемлекеттермен тереземіз теңесіп, басқа шетелдерде өзіміздің азаматтары оқып келіп, осы өзіміздің мемлекетімізде, Қазақстанымызда соны ары қарай қолданып жатқанына, мен айтам, ол үлкен-үлкен бақыт біз үшін. Сол себептен елбасымызға үлкен алғыс айтамыз, осы бетімізден таймайық.